Тікелей эфирде жаңалықтар, армысыздар, студиядан Нөрбек Жәлел. Төртінші технологиялық төңкөріс уақытындағы инфрақұрылымды дамыту мәселесі бүгін Астана инвестициялық форум аясында талқыға түсті. Отырыста Қазақстан премьер-министрінің орынбасары Асқар Жұмағалиев қатысушыларды ел экономикасын цифрландыруға бағытталған бағдарламамен таныстырды. Сонымен қатар, біздің елге инвестиция салуға мүдделі кәсіпкерлерге жасалатын мүмкіндіктерді де атап өтті. Жұмағалиевтің айтуынша, үкімет барлық саладағы мемлекеттік қызмет көрсетуді электронды форматқа көшіру арқылы ашықтықты қамтамасыз етуге мүдделі. Жиында қазақстандық іскер азаматтар сөз алып, өндірісті цифрландыруға қатысты жобаларын шетелдік әріптестеріне таныстырды. Қазақстанда жас өнертапқыштарға қолдау көп. Өйткен Астана Хаб халықаралық IT стартаптар технопарктың тың идеясы бар жастарға арналған жаңа екі бағдарламаны іске қосты. Олар 100 стартап жобасы мен акселерация бағдарламасы. Енді IT саласындағы мүмкіндігін жетілдіргісі келетін кез келген азамат осы технопаркке келіп кеңес ала алады. Астана Хабтың берерине стартапшыларға қандай жағдай жасалған? Әріптесім Талғатбек Әбдіқожаев тарқатып айтады. Интерактивті шыны, мүгедектерге арналған робот арба және құбыр тазалайтын таптырмас құрылғы. Бұларды қазақстандық жастар ойлап тапқан. Қарап тұрсақ, жоғары технологияны меңгергендер жоқ емес бар. Бірақ бұған дейін дарындылардың басын қосып, бағыт-бағдар беретін, жол көрсетіп, қолдау жасайтын арнайы орын болмаған еді. Жаңа орталық осы олқылықтың орнын толтырды. Мұнда жергілікті стартапшылармен қатар шетелдіктер де келіп, бір-бірімен тәжірибе алмасады. Робот-трубочист на сегодняшний день еще нигде не используется по миру. Он может использоваться для очищения нефтеперегонных, канализационных, газовых, промышленных, даже водоснажающих труб. Дети показали своих роботов, которые... Жаңа ғана балалар өздері құрастырған роботтарды көрсетті. Оларға қарап президенттің инновациялық екі жүйе құру туралы идеясының жүзеге асып жатқанын сезіндім. Әрине бізге әлі де бірқатар мәселелер шешіп, IT мамандар тобын қалыптастыру керек. Үкімет осы саладағы заңнаманың әзірленуі және қабылдануы үшін белсенді жұмыс жүргізіп жатыр. Астана Хаб әлемдегі тың технологиялар мен дарынды мамандар жиналатын үлкен орталыққа айналады деген сенімдемін. Жобаны іске қосу арқылы біз мемлекет басшысының Қазақстанды цифрлық инновациялық шешімдер орталығына айналдыру туралы идеясын жүзеге асырамыз. Бұл адамзат капиталына тұрақты инвестиция салу арқылы ғана орындалатыны белгілі. Хабтың жұмысын жандандыруды одан әрі де жалғастыра береміз. Ал іске қосылған бағдарламаларға тоқталсақ, 100 стартап ойда туындаған тың жобаларды жүзеге асыруға, дамытып жетілдіруге көмектесетін кешенді бағдарлама. Яғни оған қатысушыларға жұмыс істейтін орын, сарапшылардың кеңесі, білім беру курстары, тіпті инвесторлар тартуға тегін жағдай жасалады. Одан үздік шыққандар акселерация бағдарламасына қатысады. Мұнда тың жобаның нобайы болуы шарт. Технопарк жобаларда инвесторлар, корпорациялар, мемлекеттік органдармен жұмыс істеуге жағдай жасайды. Бүгіннің өзінде 100 стартап бағдарламасына 360 өтініш түсіп, 40-тан астам жоба іріктелді. Олар Астана Хабта өз жұмыстарын бастап кетті. Музейлерде қолданғанда экспонаттарда бір жәдігерлерді, құнды жәдігерлерді, оны адам ішіне қолын сұғып ұстауға болмайды. Сол себепті оның бетіне әйнек қойылған. Ал бұл әйнекті біз одан сайын жаңаға жаңалап, сол жердегі экспонациялы информация беруге болады. Мысалға біреудің қылышын салып қойса, бұл қылышты адам өзі көріп тұрады, және оның бетінен бұл қылышты кімдік екені, қай жылы шыққан екені сондай қолдануға болады. Айта кетейік, шара барысында пленарлық сессия өтіп, стартап жоба иелері мен халықаралық сарапшылар экожүйенің қалыптасуы мен дамуына қатысты пікір алмасып, тәжірибе бөлісті. Сондай ақ отандық IT компаниялар жасаған ақылды шешімдер көрмесі ашылды. Ол ертең де жалғасады. Талғатбек Әбдіқожаев, Жандос Битабаров, Хабар 24, Астана. Елордада Жібек жолы елдері қалаларының мэрлер форумы аяқталды. Оның аясындағы негізгі шараның бірі шаһар басшылары қатысқан жиын өтті. Оған қатысушылар қазіргі жағдайда қаланы қалай дамытамыз деген сұраққа жауап іздеді. Мәселен, Париж мэрінің кеңесшісі қаланың даму жоспарымен бөлісті. Алдағы уақытта Франция астанасына маңайдағы елді мекендерді қосу жоспарланып отыр. Ал Уфа қаласының әкімі болашақта Астананың даму жолын ескеретінін айтты. Форум соңында Жібек жолы елдері қалаларының мэрлер клубы құрылды. Айта кетейік, бүгінгі жиынға 30-дан астам қаланың өкілдері қатысты.
Сегодня Астана тоже сталкивается. Астанада басқа қалалардың алдынан шығып жатқан қиындықтармен бетпе-бет келіп жатады. Оның үстіне шахар алдында жаһандық ақылды қалаға айналу міндеті тұр. Сондай-ақ, еуразиялық кеңістіктегі іскерлік және мәдени орталық атануы тиіс. Бұл аса жауапты әрі қиын жұмыс. Бүгінгі жиын қатысушылардың барлығы үшін маңызды. Бұл алаңда қаланы өркендету, тұрғындардың өмірін жақсарту бойынша пікір алмасуға мүмкіндік бар. Осы тұрғыдан алып қарағанда бүгінгі жиынды тиімді деп білемін. Елордада бірнеше нысан бой көтереді. Олардың қатарында кондитер фабрикасы, заманауи технология негізінде ет өңдейтін кешен, ДНК-ға тестілеу жүргізетін зертхана және киностудия бар. Бүгін қала мэрлерінің форумында жалпы сомасы шамамен 25 миллиард теңгені құрайтын 14 келісімге қол қойылды. Сондай-ақ әкімдік өкілдері әріптестермен жасыл технологияны енгізу, сауда қатынастарын дамыту және инвестиция тарту бағыттары бойынша ынтымақтастықты дамытуға келісті. В Астане будет построена современная школа. Астанада заманауи мектеп салынады, онда Сингапур технологиялары қолданылады. Сондай-ақ боя өнімдерін шығаратын зауыттың бой көтеруі жоспарланған. Мұндай кәсіпорын Қазақстанда алғашқы болмақ. Татарстанға тек шикізат қана емес, енді тамақ және жеңіл өнеркәсіп өнімдерін де экспорттауға мүмкіндік ашылады. Осыған қатысты тетіктер Астанадағы бизнес-форумда талқыланды. Қазан қаласынан келген ондаған компания өкілі жергілікті әріптестермен ортақ мәселелерді талқылады. Негізгі мақсат екі ел арасындағы экспорттық әлеуетті арттырып, экономиканың түрлі саласын дамытуға үлес қосу. Осыған орай Қазақстанның сыртқы сауда палатасы биыл Қазан қаласына сауда миссиясын ұйымдастырмақ. Ал алдағы жылы Татарстанда Қазақстанның сауда өкілеттігін ашу жоспарланып отыр. Сауда айналымы 700 миллион ақш долларынан астам, оның 600 миллион доллары Қазақстанға келетін Татарстаннан өнімдер. Және Қазақстанның экспорты Татарстанға 100 миллион долларды құрады. Ол өнімнің көбісі қазір кезде шикізат өнімдері, өкінішке орай, бірақ Қазақстанның бұл сауданы арттыруға жоспарлары бар. Астананың халықаралық қаржы орталығына айналуына толық мүмкіндік бар. Ол үшін негізгі деген бірер талапты ескеру қажет дейді Шанхай даму қорының бас хатшысы Цзяо Иде. Оның айтуынша, ең алдымен экономикалық тұрғыда қолдау жасалып, қаржы институттарын шоғырландыру керек. Сонымен қатар орталықта коммерциялық банктер, сақтандыру және лизингтік компаниялардың болғаны маңызды. Тағы бір ерекше ескерер жайт, арнайы биржа құрылып, капиталдың еркін айналымына жағдай жасалу керек. Мұның барлығы Шанхай тәжірибесіне сүйеніп алынып отыр және оны Астана өз қажетіне тиімді қолданады деп сенім білдірді мәртебелі мейман. Астананың орталық Азиядағы ірі қаржы орталығына айналуына барлық мүмкіндігі бар. Менің ойымша болашақта Астана мен Шанхай арасында берік ынтымақтастық орнап, Азия экономикасын дамытуға бірге атсалысады. Жахан жаңалықтарымен жалғастырамыз. АқШ-тың федералдық тергеу бюросы Огайо штатының Кливленд қаласында ланкестің әрекеттік жолын кесті. Теракт ертеңге жоспарланған екен. Қаскөй халық көп жиналған жерді таңдап, тәуелсіздік күні кешке болатын шеру мен отшашудан кейін бомбасы бар көлікті жару керек болған. Бұл туралы The Washington Post басылымы қалалық прокуратураның ресми өкіліне сілтеме жасап хабарлады. Айта кету керек, бұл іске қатысты 48 жастағы Димитриус Пиц қамауға алынды. Индонезияның Сулавеси аралында 140 жолаушысы бар кеме суға кетті. Соңғы ақпаратқа сәйкес қаза тапқан 12 адамның денесі табылды. Бұл туралы Синху ақпараттық агенттігін мәлімдеді. Бұған дейін 4 адамның опат болып, іздеу жұмыстарының жүріп жатқаны жайлы хабарланған еді. Ресми деректерге сәйкес кеменің бортында жолаушылардан бөлек 48 автокөлік пен мотоцикл болған. Мамандардың айтуынша кеме артық салмақ пен қауіпсіздік шараларын сақтамағандықтан аударылған. Айта кету керек, Индонезияда осындай жағдайлар жиі болып тұрады. Маусымның басында Суматра аралында 200 жолаушысы бар кеме суға кетіп, құтқарушылар 20 адамды ғана аман алып қалған болатын. Краснодар қаласындағы Северяне сауда орталығы отқа оранды. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша зардап шеккендер жоқ. Апат аумағына 100 шақты өрт сөндіруші, 2 тікұшақ пен 29 техника жұмылдырылған. Куәгерлердің айтуынша жалын қоймада басталып, кейін негізгі ғимаратты шарпыған. Айта кету керек, Северяне сауда үйі құрылыс заттарын сатумен айналысады.
Гавайи аралдарында лава аралас құйын ойран салды. Бұл құбылысты ғалымдар таспаға түсірген. Аралдағы Килауэа жанартауының атқылап жатқанына екі айдай болды. Мамандардың айтуынша, жанартаудан шыққан ыстық жел магманы көкке шаша бастаған. Ал дауыл 10 минуттай ұйтқып, көп замай басылды. Естеріңізге сала кетейік, Ақ үй басшысы Дональд Трамп штатқа апат салдармен күресу үшін қаражат бөлген еді. Мамандардың дерегі бойынша лава 800 гектарға дейін жайылған. Салдарынан ғимараттар қирап, мыңдаған адам үйлерін тастап кетуге мәжбүр болды. Килауэа жаһандағы ең белсенді жанартаулардың қатарына кіреді. Оның биіктігі 1247 метр. Атырауда осы аптада күн қатты ысып, орташа температура 40-43 градустан түспей тұр. Ауа райы қазір өңірдегі электр қуаты, жылу энергиясын өндіретін компаниялардың жұмысын тығырыққа тіреді. Облыс орталығы мен барлық аудандарда электр энергиясы тапшылығы айқын байқалады. Кей көшелер жарықсыз қалып отыр. Баспасөз мәслихатын өткізген монополист компания өкілдері күн аздап салқындамайынша жағдай өзгермейтінін мәлімдеді. Қазір тек облыс орталығының өзіне сағатына 40-50 мегаватт көлемінде энергия жетіспейді. Маңғыстау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстары және Ресейдің Астрахан облысынан қосымша электр энергиясы алынды, бірақ қолда жеткіліксіз дейді мамандар. Осыған байланысты енді қуат көзін өндіруші компаниялар ірі кәсіпорындарға қосымша дизельді генераторлар пайдалануды ұсынып отыр. Тұрғындарды ток көзін үнемдеуге шақырды. Мы принимаем все меры. Все меры принимаем, поверьте нам. Я убежден, меры будут приняты, мы нормализуем ситуацию. Біз барлық мүмкіндіктерді қарастырып жатырмыз. Өтінеміз, бізге сеніңіздер. Жағдай қалпына келеді. Әзірге тұтынушылар энергияны баса үнемдеуі қажет. Салқындатқыш қондырғыларды 2-3 сағат өшіре тұрса, соның өзі бізге үлкен көмек болар еді. Ақмола облысының Атбасар қаласында былтырғы су тасқынынан зардап шеккендерге жаңа баспаналар беріле бастады. Бүгін 90 отбасыға пәтер кілттері табыс етілді. Бұл екі тұрғын үй. Алдағы күндері тағы 4 үй пайдалануға беріледі. Жалпы Атбасарда су тасқынынан баспанасыз қалған отбасылар үшін бүгінде 11 үй салынып жатыр. Олардың 5-і жыл соңына қарай тапсырылады. Айта кетейік, былтырғы табиғат апатынан Жабай өзенінің жағасына жақын орналасқан 600-ге жуық отбасы зардап шеккен болатын. Былтыр 17-ші жылы біз су апатына ұшырап, сондай жағдай болып, үйсіз қалғанбыз. Сол осы мінекей су кезден бері квартира снимать етіп, үкімет төлеп тұрды, рахмет. Мінекей биыл қазір мінекей пәтеріміздің кілтін беріп, мінекей қуанышты күн келіп, кіріп, мінекей жағы көріп, өте тамаша. Жалпы Ақмола облысында биыл 5 жаңа мектеп ашылады. Солардың бірі Көкшетаудағы интеллектуалды мектеп лицейі. Білім ошағы шаһар жанындағы Сарыарқа атты жаңа мөлтек ауданынан бой көтерген. Нысан 4 гектар аумақты алып жатыр. Ғимараты 5 бөліктен тұрады. Жанында алып стадионы да бар. Бұл облыс орталығындағы ең үлкен мектеп болмақ. Ал құрылысына 1,5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Былтыр жазда басталған құрылыс жұмыстары қазір толық аяқталуға жақын. Ұстаздар мен құрылысшылардың айтуынша, мұндай мектеп Көкшетауда бұрын-соңды болмаған. Ғимараты барлық заманауи технологиялармен жабдықталса, білім беру жүйесі Назарбаев интеллектуалды мектептерінің бағдарламасына негізделмек. Айта кетейік, жалпы қазір Ақмола облысында бас аяғы 3120 орындық 8 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Биылғы жылы біз осы IT мектеп лицейін ашайын деп отырмыз. Бұл 900 орындық қазақ тілінде оқытатын мектеп болады. Бұның ерекшелігі, енді бұнда балалар лицей сыныптармен қатар, мұнда тағы да жалпы білім беретін сыныптарда болады. Қазір кезде 350 баладан өтініш түсіп отыр осы мектепте оқысы келген. 95%-ға дайын мектеп. Осы 1-42 дейін біз осы мектепті тапсыруымыз керек. Но біздің планымыз бойынша, біз осы тамыздың басына, 1-2 тамызға ойлап отырып тапсырамыз деп. Қазіргі күні істеп отқанымыз тазалық, парталарды, стульчиктерді қою, сондай-сондай жұмыстар. Ұлттық нейрохирургия орталығына биыл 10 жыл. Осыған орай Елордада халықаралық нейрохирургиялық форум өтеді.
Бүгін алқалы жиын салтанатты түрде басталды. Форумның басында сөз сөйлеген премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаев аталған саланың қарыштап дамып келе жатқанын атап өтті. Жалпы үш күнге ұласатын маңызды мәжіліске әлемнің 20-дан астам елінен нейрохирургия, неврология жетекші мамандары келген. Дәрігерлерге алғаш рет 3D форматта дәріс алуға мүмкіндік жасалып, инсультті емдеу бойынша пленарлық сессиялар өтеді. Жылда нейрохирургия саласында 66 технология енгізілді. Енді осында осы форум арқылы әлемдегі қандай жаңалықтар болып жатқанын сонымен бөлісіп, енді Қазақстанға сондай жаңалықтарды енгіземіз. Лондондағы Джон Касс атындағы бизнес мектебінде Назарбаев университеті шетелдік студенттер мен компаниялардың өкілдері үшін бір белдеу бір жол тақырыбында нетворкинг сессия өткізді. Шараның мақсаты бизнес қауымдастықты Қытай көшбасшысы Си Цзиньпиннің Назарбаев университеті қабырғасында ұсынған бастамасымен таныстыру. Сондай-ақ университетке шетелдік студенттерді тарту. Назарбаев университетінің жоғары бизнес мектебі 2012 жылы Америкалық Дюк университетімен стратегиялық әріптестік негізінде қаланған. Мектепте MBA қаржы бойынша магистр дәрежелерін алып, қысқа мерзімді тренингтерден өтуге болады. Жиналғандарға осы жөнінде мектеп деканы профессор Патрик Дюпарк айтып берді. Кездесуге Қазақстан-Британ қауымдастығының өкілдері және жергілікті кәсіпкерлер шақырылды. Сонымен қатар басқосуға Назарбаев университетінде қаржы жөніндегі магистр бағдарламасы бойынша білім алып жатқан студенттер де қатысты. Біз көптеген компаниялармен қызығушылық танытқан тараптарды бір белдеу бір жол бастамасымен таныстырғымыз келді. Бұл Қазақстанды бүкіл әлеммен байланыстыратын жоба. Осы бастаманың арқасында Қазақстан арқылы барлық мемлекеттерге жол ашылып отыр. Бүгін осы мүмкіндікті қалай пайдалануға болатындығын айтқымыз келді. Елордамыздың 20 жылдығына орай 15 маусым күні басталған бірінші халықаралық жасөспірім таланттар фестивалі өз мәресіне жетті. Осылайша бүгін Астананың қақ төрінде Бурабай Саммер Фест байқауының гала концерті өтті. Фестивальді Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі ұйымдастырды. Байқауға елімізден және шетелдерден 400-ге жуық бала қатысты. Олардың жас ерекшелігі 10-16 жасты құрайды. Жасөспірім қатысушылар 4 номинация бойынша бақ сынасты. Одан бөлек 2 жұмаға созылған шара аясында танымал өнер қайраткерлерінің шеберлік сабақтары мен экскурсиялары, басқа да ойын-сауық және танымдық іс-шаралар ұйымдастырылды. Қазылар алқасының шешіміне сәйкес бас жүлдені академиялық ән номинациясы бойынша Ақтөбе облысынан келген Жүсіп Аңсар иеленді. Жеңімпазға Universal Studios Hollywood атақты киностудиясын тамашалау мақсатында Лос-Анджелеске жолдама табысталды. Биылғы жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында елордамыздың Астана қаласының 20 жылдығы аясында осы мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен осындай балалар шығармашылығы, балалар мейрамы десек болады, үлкен Бурабай Фест атты халықаралық жасөспірім таланттарының фестивалі өткізіліп отыр. Фестивальдің жалпы мақсаты жасөспірім еліміздің түпкір-түпкірінен жинап жасөспірім дарынды балаларды анықтау. Хабар арнасы YouTube желісінің күміс батырмасына ие болды. Бұл марапат желіде 100 мыңнан астам жазылушысы тіркелген арналарға табысталады. Салтанатты шара барысында табысталған сыйлық Play батырмасының формасы түрінде жасалған. Айта кетсейік, бүгінде Хабар арнасының YouTube каналында шамамен 106 мың адам тіркелген. Ғаламтор парақшасынан жаңалықтар, аналитикалық материалдар, сондай-ақ деректі және көркем фильмдер топтастырылады. Я рад за наших ребят. Мен біздің жұмыс тобымыз үшін өте қуаныштымын. Бұл талай адамдардың еңбегін көрсететін батырма десе болады. Ендігі мақсат алтын батырмаға қол жеткізу. Заманауи телевизия саласын YouTube желісінен бөліп қарастыру мүмкін емес. Сол үшін осы бағытты да дамытуға ерекше назар аудару қажет. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыздың эфирінде амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.